Өткен демалыс күндері төтенше жағдайлар қызметкерлері үшін тынымсыз өтті. 9-шы шілде күні жедел басқару пультіне өрттің тұтану туралы екі бірдей хабарлама түскен. 9 июля 2023 года. 2023 жылдың 9-шы шілде күні сағат 23:06 минутте жедел басқару пультіне Мұхтар Әуезов көшесі 81 мекен жайында автокөліктің өртеніп жатқаны туралы хабарлама түсті. Шақыру орнына жеткен жоғарыда көрсетілген мекен жай бойынша ашық алаңда Митсубиси автокөлігінің қозғалтқыш бөлігінде, сондай-ақ салонында техникалық бұйымдардың резенкелері жанып жатқаны анықталды. Өрт сағат 23:28-де жойылды. Өрттің шығу себебі электр тоғының қысқа тұйықталуы. Дәл осы күні Солнечный кентінде екі қабатты жүйри отқа оранған. Сараптама нәтижесінде өрт қауіпсіздігі ережелерінің сақталмағаны анықталды. 9 июля 2023 года. 9-шы шілде күні сағат 03:14 минутта жедел басқару пультіне Солнечный кентінің Есенин көшесі 4 мекен жайында өрттің шыққаны туралы хабарлама түсті. Оқиға орнына жеткен соң қос пәтерлі 4 бөлмелі 2 қабатты ағаш үйдің жатын бөлмесінде жиһаздардың өртенуі, сондай-ақ 15 шаршы метрде заттардың жануы анықталды. Өрт сағат 04:38-де ауыздықталды. Сараптама нәтижесінде есімді азаматтың өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамағаны анықталды. Осыған байланысты 410-шы баптың 1-ші бөлігі бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Екібастұз қаласы төтенше жағдайлар басқармасының мәліметінше, бүгінгі таңда 39 өрт оқиғасы тіркелген. Оның 9-ы автокөліктерде, 29-ы тұрғын үй секторында және біреуі өндіріс орнында орын алған. Инара Бенова, Резабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.